Не туралы сөйлесек? Қазіргі сөйлесіп отқан теманы талқылай берейік бар қарай. Жоқ, любой, любой. Любой дауыс жазылмайды ғой. Жазылып отыр. Жазылып отыр. Қалайсыз, Ақерке ханым? Жақсы, өзіңіз қалайсыздар? Жақсы, шүкір. Кинодағы есіміңіз өзіңізге ұнайды ма? Ұнайды. Ұнайды, иә. Негізі шын өмірде есіміңіз ұнайды, иә. Есіміңізді кім қойды? Әкем қойды. Әкеміз. Әкесінің қызы. Анер қыздарыңыз жеті келін телесериалында кенже келіннің рөлі, есімі Ақерке. Таныстырып отырыңыздар. Екінші сезонды күттіңіздер. Жақсы жаңалықтармен бөлісеміз. Сіздерге ұнайды деген сенімде отырмыз енді. Иә, кәдімгідей. Өйткені түсірілім барысында түнгі сахналар бар, күндізгі сахналар бар, ұйқы жоқ, көптеген қызықты сәттерге тола болып өтіп жатыр. Сіздер үшін интрига болсын, тамашалаңыздар, тек бізге сәттілік. Не жаңалық жеке өміріңізде? Жеке өмірімде ешқандай жаңалық. Не жаңалық айтайын десе? Айтсаңызшы, халыққа қызық қой. Осы жеке өміріңіз. Екі қабат болған қалай? Екі қабат болған нормаль. Болады. Бай. Сезін алмай жатырмысын? Тұрмысызда болмағаннан кейін. Образға кіру нормально ма? Образда жүрміз ғой енді. Образ жақсы шығып жатыр деген ойдамыз. Өте керемет, өте әрине. Енді білдей актриса болғаннан кейін аяғы ауыр әйелдің рөлін сомдау сізге қиынға соқпайды деп ойлаймын. Иә. Әлде бір қиындықтар туындады ма? Енді келесі мысалы киноларда бұндай рөлге түспеймін деген ойдамын. Себебі енді қайталанбас үшін. Бұл да бір жақсылыққа шығар енді. Жақсылыққа шығар енді, иә. Деп ардақ сияқты бір айдан кейін тұрмысқа шығып кеткенсің. Енді рөлден кейін өмірде шығып жүрген кезде қалай үйренішті ма? Кішкене ыңғайсыз ба? Ішке үйреніп қаласыз ба? Негізі ішке үйреніп қаласыз. Үйреніп қаласыз, иә, кәдімгідей. Ал бірақ жаңағы шешіп тастағаннан кейін қайтадан сол қалыпқа келесің. Ал мынаны кигеннен кейін қайтадан өзі қалыпқа келесің. Қазіргі сәтте қанша айлық бала сонда примерно рөл бойынша? Рөл бойынша 6 айлық қой. 6 айлық, иә. Әлі 3 ай бар, иә, босануыңызға. 6 ай. Есімімді қояйын деп отырсыздар деп айтып жүр. Болмақсыз ба деп. Жеке өмірімді сұрамаңыздар. Иә. Құя дейді ағайын.